Студиямызда бірден екі жұп екі жақта романтикалық әңгіме айтайын деп жатқан сияқты. Менің арқамда да міне байқасаңыздар Айса Жан мен Жанны елі отыр. Айса Жан осыған дейін жасаған іс-әрекеттеріне өкініп, бүгін ел алдында Жанелге әдемілеп тұрып, стөл жайып, романтикалық кездесу ұйымдастырайын деп шештім екен. Жоқ. Жоқ? Мен істедім. Мәссаған, бұл Жанелдің ұйымдастырған кездесуі, құрметті қатысушылар. Байқасақ, кәдімгідей ұйғыр тағамдарын дайындап келген сияқтысың. Енді алдынан бері қадамдарын көріп жатырмын. Сол үшін, енді мен жақтан да отдача болсын деп рахметімді айтқым келеді саған. Көп-көп рахмет. Және де, сенің сүйікті тағамдарың бірі. Лагманды өз қолымен жасап алып келдім. Вау! Бұл лагманның қандай түрі? Домашный. Ал ана қасындағысы қалай аталады? Санзу. Санза? Санза ма, санзу ма? Санза. Санза деп аталады, е? Дәмін көрмейсің бейінді, Айса Жан? Көрек, бісміля деп көрек. Дұрыс, бісміля деп жеу керек кезгелген асты. Дәмді ма? Просто Камила қарым кішкенен ғастыратым өткені. Обычно сәрекеттерді мен жасаймын да ер азамат болып. Подарка, ресторан, сезімді көрсетіп. Бірақ маған жасағанда кішкене бет. Ішімде бір жылық сезімдер оянып кетеме, білмеймін, айта алмаймын. Кішкентай бала сияқты болып кетем да ерек. Не сезінді отсын, соң бәрін толықтай Жанелге жеткіш? Тамақ жевалық, сосын әңгімесек. Дәмін көрсең болады, е? Иісі деген студияның бәрін алып кетті кәдімгідей, е? Дәмді сияқты ғой? Өте дәмді. Сен соңына дейін жеп бол, біз күтіп отыра тұрайық мына жерде. Қазір. Жанел, не үшін дайындадың бұның барлығын? Енді жасап жатқан қадамдарым барлығын бағалайым мен деген. Енді оңай емес көп, бүкіл халықтың көзінше шығып бұл жерде, мысалы, сезім білдір деген сияқты. Мен де ойландым, жауабым қандай болады деген сияқты. Маған айтқан жауабын қызық болып тұрды, осы күнге дейін жасаған қадамдарына байланысты деп, осындай рахмет айтқым келіп отыр, стиль жайып деп. Әрине, ниетің жақсы, істеп келген тағамдарың өте керемет көрініп отыр, дәмі де, дәмді екенімізге күмәніміз жоқ, е? Ал қандай қадам? Жанай? Сен ойлана тұр, Айса Жан осы күнге дейін қандай қадам жасаған әзірше сенің видеоңды бірге көріп алайық, қалай осын барлығын дайындағаны.
Келді Жанель. Видео рецептімен бүкіл Қазақстан бүйірсі қолданатын болады. Тәсіл ретінде. Өте әдемі көрініс. Ал, қандай қадам? Жөнді, ортаға шығып сезім білдірген өзі бір қадам ғой. Олда... Ортаға шығып сезім білдіргені? Иә. Одан басқа қадамдар болып жатырма деген сұрақ қой енді. Бәлкім біз білмейді шығармыз. Мен әлі жауабын айтқан жоқпын. Жауапты айтпастан бұрын бір-бірлеріңізбен сырласыңыздаршы. Айса жан, сен тамағына комплимент айт, сен рахметіңді айт. Енді бұл кездесу ғой, біз үшін емес, екеуің үшін ұйымдастырған. Шынымен де үлкен-үлкен рахмет. Өйткені қандай тал жүрек бала болмасам да, бесчувственный десем де осылай көрсетсем де, ішімде кішкентай бала бар да. Кішкентай осы махаббатын біреуді күтетін бала. И сен қазір маған соны көрсетіп атсың. Негізінде тепло внутри. Что не только я делаю шаги дегенде. Сол үшін рахмет саған. Осымен тамақтар бітпесін, наоборот, көбірсін, көбірек болсын. Ыңғайсызданып отырмын, Дауыржан. Еще эфир жайында айтып еді ғой, сен тамақ жасай аласың ба, вообще ақ саусақ қызға ұқсайсың деген сияқты. Осы да бір дәлел болсыншы дегім келеді да. Ондай сұрақтар қойылмаса екен деп. Менде бұл просто тамақ емес, біздің ұлттық тамақтарымыз. Ол өте қиын оны жасауға. Так что классно. Сонымен? Жауабымды айтып өтсем. Әңгімелерің таусылды ма не? Ғашықтар арасындағы әңгіме таусылмаушы еді ғой. Просто ғашықтар енді кішкене артында он голодный адам қарап отырғанда кішкене ыңғайсыз екен да сөйлеуге. Алдында он голодный спереди кішкене давит. Айсажан, енді сен қашанғылап шайлай бересің, Жанелді әлісін деген ниетте пісіріп әкелді енді. Енді оны тек қана әлмейміз енді, Дилбар, оны еще біз жейміз, так что оған уайымдама. Мен де айтқан сөздеріме до этого, которые были, кешір. Сен көзің ашылсын деп айтқан едім негізінде. Ұялып отырмын. Жарайды, ендеше жауабыңды айтсаң болады. Тұра тұр, сен жауапты айтпа, мен саған ұсыныс жасайын. Сен, мен. Осы жерде нағыз махаббатты көрсетуге дайынсың ба? Содан просто так емес, окончательный выводпен мені болашақ жарым ретінде. Мені көре аласың ба? Иә. Болашақ жарым? Иә. Осы дәлел болсын бізге. Тұрып, бетінен сүйіп, маңдайынан сүйіп деген жоқ па не? Я деп жауап беріп отыр ғой қыз баласы. Негізінде Камила ханым жауабын білген маған я дейтін. Бірақ осындай көрініспен, осындай романтический нәрсемен айтқан маған өте
Жақта қатысушылар сұрап жатыр. Екеу жыппа жоғалде танысуға ұсыныс болды ма, не болды дейді? Камила ханым, енді біз, мен уақыты созбайын. Біз и так-так-так таныспыз. Жып. Мәс аға. О, не дейміз, сен жыппалуға я деп жауап беріп тұрсың, е? Не. Ендеше не дейміз, Венера, 7-ші маусымның жаңа жұбы, Айса Жан мен, Жанел, қошаметтеп қойсаңыздар болады. Я, маусымымыздың жаңа жұбы, Айса Жан мен Жанель, мына жерге өздеріңіздің орындықтарыңызға отырсаңыздар болады. Осымен кешкі ас дейміз ба, түскі ас дейміз ба, аяқталды. Жанель, қуаныштысың ба? Иә. Yeah. Негізі жұп болуға ұсыныс болады деп ойлаған жоқсың ба? Иә, yeah, алдындары ортада отырған кезде енді түрлі әңгімелер болды. Өзі де ойлап отырды, жаңағы жұп боламыз ба, әлде таныстыққа ұсыныс па, бұл қалай болады деген сияқты. Онда болмаса пранк деп айтамын деген сияқты әңгімелер де болды ғой. Білмеймін, бір жағынан қорқып тұрдым. Бір жағынан қорқып тұрдым, пранк деп айтып жүре ма деп. Бірақ я деп айттым. Иә. Енді жұбымызды мына жерге емес, мына жерге отырғызған жөн болатын сияқты ғой. Келіңіздер, қошеметпен қатысушылар. Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Я говорю ей больно, хватит, но довольно. Причинять мне боли, сыпать рану соль. Айса жан айтып жатыр ғой енді. Мен я дейтінін білдім деп. Бірақ негізі қыз баласы ойланды біраз. Жоқ дейін бе, я дейін бе, қалай болады? Іште бір күмәндары бар дегенмен. Я дейтінін білген күйдің өзінде білмеймін енді, Айса жан, өзіңде неге дайындалып келмедің? Кішігірім болсын, тосын сый жасап, гүл шоқтарымен. Өткені, Венера ханым, сіздер білесіңдер ғой қандай мен осы жерде қалай отырамын, қалай өзімді ұстаймын. Мен өзімді бір қыздарды кемсітетін бала ретінде көрсетемін ғой, сол үшін мен үшін халықта үшін ол қадам деп есептеледі менің ойымша. Өткені мен осы 2-3 ай отырмын осы жерде, былай алдында отырып на коленях тұрып, мен сені жақсы көремін деген ешкімге жоқпын. Сол үшін осы мен үшін де, халық үшін де ол қадам деп есептелетін шығар. Жоқ, мына жерде кім-кімге сөз салды деймін да. Жанеля, сен қазір, білмеймін мен енді әпкесі сияқты, сестренкам сияқты жақсы көремін да. Мына жерде
сонша уақыттан бері айтып жүрмін да, ішім күйіп отыр да. Сен қазір өзің сөз салғандай болдың негізі. Менің Жоқ. Көзімше, сен кездесуді дайындадың, сен істедің, сен бірінші жауабында айтқым келем деп. Я соншалықты, ладно, махаббатың махаббат болған шығар, мүмкін ұнататын шығарсын, бірақ соншалықты мынау қыздық, намыс, абыройыңды осынша уақыт түсіріп келді, соның барлығын таптап бастап, соншама айысқа мазақ болып келдің осы күнге дейін. Соншалықты таптап намысыңды айысқа, соншалықты төмен түсіп өзіңді көрсететіндей не болды саған? Жоқ, Күмісай, мен бұл жерде ешқандай да өзім бірінші болып сөз салған жоқпын. Тек қана өзім енді осы жерде отырып сөз салғандарын мына жақта істемесе де сыртта сөйлестік негізінен. Сөйтіп рахмет ретінде осылай істегім келді, болды. Бірақ бұл жерде қазір айта салайыншы, Күмісай, ол маңызды ма негізінде? Кім қалай, кім кімге сөз салды, если итог бақытты отбасы болып кетсе, ол маңызды болып қала ма? А, сендер менің ойымша жарайды, осындай нәрсе істеді Жанель. Мен ішімде кішкене приятно, ыстық болып кетті ішімде, бірақ сөз салған мен ғой. Айс, сен сонша болмайтын жерде абырой намыстарын тықпай қойыңдаршы, болмайтын жерде, пожалуйста. Айс, сен бақытты осы жерде мен Жанельмен отырмын ба, кішкене бір позитивный нота қойыңдаршы, пожалуйста. Сен осыдан кейін Жанельді вообще осыдан кейін вообще төмендетпей үйленіп кетуіңе кім кепіл? Қыз деген өзінің абыройымен келін болу керек. Мен де мысалы үшін қыз бағып отырмын, я екі қыз бағып отырмын. Қазірден бастап мен уайымдаймын болашағын. Ертең қалай өзін ұстайды, қалай күйеуге тием дегенше қалай болады тағдыры, қалай болады екен деп уайымдаймын. Сені де ойлаймын, анаң осылай мазақ болып жұп болсын деп тәрбиелемеген шығар деп ойлаймын да. Соншалықты өз өзіңді таптап отсын сен қазір. Ұнататын жігітке тамақ пісірген мазақ па сен үшін? Осынша уақыт сен таптаған жоқсың ба Жанеляны? Осынша уақыт үстінен күлдің, мына жерде отыр, блокетпен отырған кез қаншама сөз айттың, жер қылдың, біреумен жүрдің көзінше, сыртта жүріп сөз салдың, сүйем күйем дедің да қайтадан келдің да Мединаның қасында отырып, Күмісай, мүмкін сен түсінбейсің, Күмісай, сен легкомысленная деген сөздер айттың, соның барлығын неге сен тез ұмытып кеттің? Күмісай, махаббат болған үшін оған мән бермеймін мен. Болды. Жанель, итог қандай? Мен Жанельмен отырмын, болды, біз бақытты боламыз. Жоқ, қазір сен хотя бы өзіңді ойламасаң да мамаңды ойлап отырсың ба? Не деп ойлап отыр мамаң қазір сен жайлы? Сенің осы істеп жатқан тірліктерің жайлы? Ойлап отырсың ба анаңды? Иә, не айтады ол саған? Жанель, толықтырып жауап берші. Иә. Күмісайдың қойып отқан сұрағы өте орынды. Әрине ойлап отырмын, мамам осы болған әңгімелер үшін ұрыспады емес, ұрысты. Айсажан осы жерде айтылған әңгімелерін көрмеді емес, барлығын көрді. Және айтқан болатын, не істеп жүрсің деген сияқты қызым. Ну, енді айтты, екінші рет жолама деді жанына, мүлдем жолама деді. Сонша сөз салып тұрғаннан кейін анаммен де сөйлестім, мен негізі өзімнің де сезімдерімді айттым. Ішімдегі бүкіл нәрсені мамама айттым. Енді әр ана өзінің баласын бақытты болған қалайды деп ойлаймын. Енді қыз мамам прям осылай қолдады, осылай қарсы болды деп айта алмаймын. Ну, айта кетсем болады ма? Өзің ақылыңмен ойлан деді. Айтып жатсыздар ғой, Камила ханым, типа жұп болғандарың құтты болсын деп ше. Мен айтқым келеді, Жанельге құрбан болғаның құтты болсын деп. Алдынан бер социальный эксперимент болып, ана жерде біз салып жатырмыз, алдында түсіріп, қыздар құрбан болмаңдар деп өздерінде сол роликке түскен болатынсыңдар. Білмеймін, бізде қыздар құрбан болуға емес, наоборот, болуға, болмауға емес, болуға асығатын сияқты өздері жүгіріп такой. Білмеймін, енді мен уже айтарға сөзім жоқ. Құрбан болғаның құтты болсын. Жасадың, сол үшін рахмет. Отырған мен сені сүйем деген қадамдарыма, егер де сондай жасаған келсе, сен де отырып айту керек екен. Мен сені сүйем, сол да жеткілікті болды. Мында прям құрметті көрермен. 7-ші маусымның жаңа жұбы Айсажан мен Жанель. Көрермендердің айтар ойын ескере отыра, және осы күнге дейін болған жайттарға байланысты редакция тарапынан да айтылатын өз шешіміміз, өз шартымыз бар. Осы жұпқа байланысты. Айсажан мен Жанель, сол шартты естігеннен кейін жұптық өмірлер жалғаса ма, жарнамадан кейін білеміз. Қоштасамыз, қызықтың бәрі алда, ал қазіргі қызығымыз Жанель мен Айсажан отыр студия ортасында, және кейбір қатысушылардың ой бойынша Жанельге жандары ашып, бір жағынан іштері күйіп те отырған сияқты. Қалайша сен осындай ұсынысқа я деп жауап бердің? Жалпы неге бұндай қадам жасайсың? Сені
қаншама рет жігіт нақты айса жан, сен осы жерде түсірді ғой. Іс әрекетпен де, сөзбен де, көзінше қызбен жүрді де, сыртта саған сөз салды. Жаңағы айтқан уәдесінде тұрмады деп жатыр. Күмісаймен осы пікірді бөлісетін адамдар бар ма жалпы, Зарина? Иә, бөлісем. Айсажан, сен көріп тұрсың, Жансаян жасы не бар 19-да? Жансаян ма, Жанель ма? Не, ойбай, Жанельдің жасы не бар 19-да? Ешқандай мына өмірде деген тәжірибе әлі алмаған кішкентай қызда әлі наивная да алданып қалады. Сен қаншама рет шынымен де түсірді мына жерде, даже былай қыз ретінде де оны көрмедің да, бір сақина алданып маған келе салды. Ана үміткерге де сен де маған келесің, келе саласың, если я захочу. Көрген қызды қолымен шертіп мен өзіме қаратып аламын деп. Вот сен ойламайсың ба, что сен сияқты жігіттердің кесірінен осындай қыздар болашақта құртылады, бұзылады, қадірлерін кетіреді, намыстарын кетіреді, көрінген жігітпен жүріп бастайды. Өткені на душе травма қалады сен сияқты жігіттердің кесірінен. Жүрегін ауыртам, обалына қаламын деп ойламайсың ба? Сен кім үшін құрылдың? Почему, из-за кого ты испортилась? Қазір мен, мәселе менде емес, сен сөз таппағаннан кейін, неге құрылған, құрылып кеткен қыз балуын айтып отыр? Не деді? Не деді? Тақырыпты ауыстырма, сөз таппан, сен қашпа мен сұрағымнан, жауап бер. Жоқ, просто оны лайықты адам сұрасын. Мен жүрегім ауыртып жанымды, білесің ба? Сіздер сөз айтқан кезде кішкене ойланып айтыңыздар, неге өйтіп айттың? Бұл да кенженің алдында мына жерде жүрген ғой, енді сол үшін айтып жатырмын. Өзін абырой түсірген, тәжірибе туралы бірнәрсе айтып жатыр. Бұзылған деген дұрыс емес қой. Бірақ құртылады деді ғой. Мен де сұрадым, сен кім үшін құртылдың? Сол дата ғой. Қалай қабылдайсың? Өткені сен білесің, что сен өзің қыздарды құртып бұзып жүрсің. Қазір мәселе менде емес, при чем тут я? Мен сұрағыма жауап берші, сен содан қорықпайсың ба? Мен Жанельге жүрегім ашып отыр. Жанель үшін уайымдап отырмын, білесің ба? Қыз ретінде. Оның барлығы Зарина түсінікті ғой, бірақ сол бүкіл қадамдарды көргенін біле тұра жақсы қадамдар деп айта алмаймын. Сыртта кездесу бар, жүзігі бар, басқа мәселесі бар. Соның барлығына көніп, қазір осында романтикалық кездесудің жасап отқан инициаторы дейміз бе, не дейміз? Бүкіл идеяң барлығы өзінен болып отыр ғой, Жанель. Неге? Мен Венера ханым, білмеймін, көзім көрмейді, жақсы көріп қалдым адамды. Нені көзің көрмейді? Істеп жатқан, мен сіздер айтып отырсыздар ғой, осылай істеді ғой, неге сен үйтесің, неге я деп айтасың деген сияқты айтып жатсыздар ғой. Мен білмеймін, просто көзім жұмып, бәріне көзім жұмып отырмын. Нақты неге байланысты Жанель көз жұмып жүр екен, білмеймін, есінен де шықпаған жағдайлар бар шығар. Оны бірге көріп алайық, экранға назар аударайық. Таныспыз ғой біз и так та қанша. Соны айтам енді, жұп боласың, е? Иә. Жанель, я десе, таныстық емес, жұп боласыңдар дегенде, онда мен пранк деп салам деген. Пранк болса да көтеруге дайынмын. Деп сенің өз басың жасай ма, не істеп жатсың, не істеп жүрсің? Толықбек, то Айсажан. Қалайсың, махаббат деген өзі сезіне аласың ба? Өзі адам мен адамды сыйлау дегенді, біреудің сезімін сыйлау деген білесің ба сен өзі? Жанель, кешеден бері айтып жатыр да маған, айс пранк па бұл, не істеп жатсың, шынымен де ма деп, шоковый состояние болып жатыр да, көріп жатырмын, сол үшін сізге де қасында айттым да. Шындық айтып жатсың ба? Шындық, иә. Иә, айта кетсем бола ма? Мына видеоны Жанель босқа көрсетіп жатқан жоқ мына жерде. Сен үшін мына видеоны қайталап көріп жатырмыз. Тағы да дұрыстап қарап, теріс қарамай дұрыстап қарап, көзіңді аш. Не істеп жатқанды ойлан баспен қазір. Жүрегіңді тыңдама, басыңды қазір тыңдашы, пожалуйста. Зарина, тұра тұрыңдаршы, вот тұра тұр. Зарина, сен мен қасымда свечка ұстап тұрған жоқсың, өмір бақи үйтіп жан ауыр сөзін айтуды. Жоқ, Зарина. Қазақтың қыздарына ондай ауыр сөзді айтушы болма, қазақтың қыздарына. Зарина, қайтадан ұлтқа басып жатсыңдар ғой, осы жерде айтып кетейін. Мен басқа ұлт болсам да, мен Қазақстанда туылдым, Қазақстанда өстім, мен де қазақтың ер азаматы деп есептелемін біріншіден. Екіншіден, Зарина, мен соншама жамандық, жаман болу үшін не істеп қойдым соншама? Біреуді мына жерде лақтырып, бір ойнатып жібердім ба? Мен как есть всегда айтам солай. Ну, хорошо. Айсажан, мен сені қатысушылар жамырап кеттіңдер, тоқтаңыздаршы. Жанель, сен бұған дейін де эфирде айттың, иә? Пранк шығар деген сияқты бір сенімсіздігің болды, жоқ деп жауап бергің келді. Эфир сыртында да өзіңе тиесілі редакторың бар. Оған да бірде бұл пранк сияқты мен сенбеймін, мен жоқ деп жауап беремін. 5 минуттан кейін жоқ, мен деген мен жігітті жақсы көремін, мен иә деп жауап беремін деп бір 5-6 рет пікірің әрі бері өзгерді. Иә, өте қатты. Қазір сенімдісің бе бұл дүниенің барлығы пранк емес екеніне, және жалғастырғың келе ме ары қарай? Мен кеше өзіммен де сөйлескен болатынмын. Негізі
ниетің түзума деген сияқты, енді сен өтірік алдап наяқты пранк деп ертең шықпайсың ба, мен жүремді жаралап, если өтірік ойнайтын ойың болса, лучше ойнамай ақ қой, өйтіп мен жүремді ауыртпай ақ қой, жүремді жараламай ақ қой дедім да, ол айтқан болатын. Ну, типа, просто доверься мне, деді, мен сеніп көрін келеді. Енді пранк жасайтын адам доверься мне демегенде, басқа не деп айтады саған? Я бұл пранк жан, жоқ деп жауап бер деп айтпайды ғой мысалға, я? Ұлықпек, не айтқан келіп отыр? Мен айтайын деп едім Айсыл жанға, андай, өзіңе көп ала береді екенсің сен негізші. Қыздарды төмен түсірмей қойшы, өтініп сұрайым, осы кезден бастап. Жоқ, Ұлықпек, неге? Өтініп айтпаған, сен кімсің вообще, өйтіп айтатын, айтшы. Жо тұратыр. Кімге не айтатын тұратын да, неге кімге? Жарайды, осы қашын айттың ғой, талай нәрсе айтылған шығар, мен жоқ кезде де, мен екі рет байқадым да, алдында нәзікке де сондай сөз айттың, ауыр сөз. Сен андай бір пайдаланған ғана керек қыз едің, бүгін Даринаға да айтып отырсың да, олай артық сөйлемей қойшы қазірден бастап. Жоқ, үндемей отырайын ба, отыра берейін ба? Жоқ, ойланып ақыл сөздер айтқан сөз айтып отырсыңдар, сендер жаман қатты ауыр айтып жатсың ғой. Қатты ауыр атқа айтып жатқан не айттым мен соншама? Мен айттым енді өзі мына жерде по факту кенженің алдында жылап отырды ма? Соны айтып жатырмын ғой мен. Бұл жерде бұзылған құртылған қыз деген факт болып есептелмейді ғой, сен білмейсің. Енді ол тәжірибе туралы айтты ғой Камила ханым. Бұл жерде тәжірибе 25-те ма 26-та жаста, тәжірибе өзің білмейсің, неге басқасын айтып жатсың деп жатырмын да. Айсажан, сен мен спокойно сөйлесіп жатқан нормально. Да, мынандай тірлігің үшін айырып тастайды негізі біраз адамдар. Кім айырып тастайды? Сабырмен сөйлеңіздер, сабырмен, жылы сөйлеңіздер, жылы сөйлеңіздер. Жылы сөйлеп отырсың ғой мен. Сен Айс қатты үйтіп звездовать етпеш, өзің орын. Егер Айс өзім орын білмеймін деш, қоямыз орныңа. Қоя салыңдар, қоя салыңдар. Мынандай нәрсе ғой Айс қара. Жаңа сен Заринаға атылып жатсың ғой, өйткені не үшін Зарина Жанельге айтып жатыр, сен өйткені Жанельді алдын ала легко доступный қылып көрсетіп тастадың, болды. Ол өмір бақи өзіне солай келетін болады. И бұл жерде сен қазір білмеймін қай миыңмен істеп отырсың бұны, Жанель не істеп отыр, сен басыңа вообще кірмейді екен. Мен Жанель, мен саған таң қалып отырмын, жасың 19-да, жас қызсың, жас қыз деген тауға бара ма бас десе? Тау тау емес, киіз үйге барған Айжан артынан жүгіріп жүрсің ғой. Қазір бұл жерде тұратындаршы, жігіттер, сендер өмірде қазақ қыздарын ренжітпейсіңдер ма негізі? Қазақ қыздарын далада өмірде ренжіткен жоқсыңдар ма? Соншама періштесіңдер ма? Просто сол қызық сұрақта ма? Мен періште емеспін, бірақ сен сияқты мына жерде барлық неге Ұлықпек братан аға, короче мынандай ғой, сұрағым да просто интерес та, сендер осы жерде бір күшті образ саласыңдар да, бір рыцар ретінде, бірақ өмірдің осы эфирдан сыртында қыздарды ренжітпейсіңдер ма? Ренжіткен жоқсыңдар ма? Вот мен мынамен күшті образ алмағаннан кейін мен сенімен вежливо сөйлесіп жатырмын, мен өзім періште болмағаннан кейін жайлап сөйлесіп жатырмын. Болмаса андай ровно жүретін жігіттер неге сен көтіңді басқа жерде? Жоқ, Ұлықпек, эфирде отырсыздар, өтініп сұрайым, эфир мәдениетінен. Мен періште емеспін брат, просто жай сені поправить етіп отырмын, өзімді көре алмаймын. Неге вот Ұлықпек сондай түсінбей жатырмын да, неге осы жерде отырып осындай рыцарьский аласыңдар да, бірақ өмірінің сыртында бұзамыз бәріміз. Айс, просто мен Бағдәулет қазір айта салайын до конца, бірақ мен өмірде қандаймын, осы жерде қандаймын өзім көрсетемін да, кішкене разница бар. Мен де өмірде қандаймын, осы жерде сондаймын, 200 отқан жоқпын мысалы. Бірақ біз бәріміз жігіттерміз ғой енді, болады осы ситуация, қызды ренжітсек. Қыздарға бүйтіп махаббат керісе, біз енді мен де сені жақсы көрмеймін, жүре бер дегендей. Айсажан, қара, тыңда, мен тыңдашы, тоқташы. Өмірді құртып жатсың ба, мына жерде құртып жатсың, мына жерде ойланып сөйлеші, болды. Түсіндің ба? Ойланып сөйлеп отырмын ғой так. Тағы қыз туралы бірдеңе айт, сосын көреміз мына. Айсажан. Жоқ, сендер. Айсажан, мына жерде қарашы, мен саған бүйтіп айтып түсіндірейін. Әр жердің өзінің ортада, мысалы, мына жердің өзінің мәдениеті бар. Далада, сыртта еркектердің өзінің мәдениеті бар. Адам әр жерде әр ортада әртүрлі болады. Неге үйткен? Бағдәулет, сәл микрофонды алыстап ұстаршы, 2 сантиметрге. Сен әйеліне шапалақ берем деп қандай мәдениет айтып жатсың, братан? Е, мен саған, мен әйеліме шапалақ беремін деп ол эфирде айтқан жоқпын. Мен оны айтып жатырмын. Это норма дедім ол кезде. Ну, сен әйеліңді ұратын мына жерде насихаттап жатсаң, сен мына жерде отырып насихаттандырып жастарға, қыздарға, что шапалақ жейтін нормально. Тыңдасай кішкене. Сен қалай 200 емеспін деп әңгіме айтып отырсың, мен түсінбей отырмын. Алдында ғана осы жерде мен тоннельге тигізіп айтып отқан жоқпын деп алып, тау туралы біраз әңгіме қозғамадың емес, қозғадың, қыздың намысын түсірмеген емес, түсірдің. Енді неге ғана жақтап отырсың қазір ғана? Мен түсініп отқан жоқпын сен. Жанель, осы ма сенің дастархан жайып иә деп айтқан жігітің? Осы ма сенің? Сені ғана емес, басқа қыздарды түсіріп отыр ғой. Осыдан кейін қалай жігіттер сендер сөйлемей отырсыңдар, мен таңғалып отырмын. Сонда қазақтың қыздарын абыроймен бөлесіңдер ма? Мына қыздың абыройы басқа, мына қыздың абыройы басқа. Солай ғана қорғай аласыңдар ма? Мен түсінбей отырмын. Сендерге айтып отырмын мен. Және де айтқым келіп отыр, Жанель. Енді осыдан кейін Айстың етегінен жармасып, сен кетпесең бұл жерге, бұдан кейін саған үміткер келеді деп мен айта алмаймын.
Өйткені сен қандай қыз екеніңді жоқ. Бұдан кейін үміткер керек па бізге жалпы, Данияр? Қайдан білесің? Білемін ғой. Мен сен білемін ғой. Ойын ойнап, мына жерде қызбен ойнап отқаныңды. Жизнь игра, игра красиво дейді ғой. Вот. Сен білесің ба, қара сен қазір ойын ойнап отырсың. Жизнь сама игра. Сен қызды ары қарай қалдырып кетесің. Қызға не болады ертең? Кім айтты мені қалдырып кетемін деп? Демек, осы сөздеріңмен белгілі бір кепілдік беріп отырсың, иә? Енді мен жаңағы мен соңына дейін барам, осы жерден үйленіп кетемін деген. Уақыт көрсетеді. Не болмаса да өмір, өмірде бәріміз де сабақ өтеміз ғой. Болмаса да сабақ болады. Сол уақыт көрсететінің бір нұсқасын Данияр айтып отыр ғой. Ертең екі жаққа кетіп қалсаңыздар деген әңгіме ғой. Бірақ Камила ханым жүр ғой, жұптар айырылысып, бақытты болып, Зарина отыр, Айжан отыр, Жансай отыр, нормально отыр ғой. Ашып жатыр, Зарина жылап жатыр мына жерде. Бір қызды қорғайтын Айсажанның аузын жабатын еркектің болмай отырғанына ішім ашып отыр, ішім. Айжан мен Заринаға не айттым соншама? Зарина жыламашы. Сен айттың жаңа, бұзылған қыз дедің сен, қалай сөйлейсің Айсажан? Бұзылған демедім Айжан. Жеткізе алмайсың, бірақ та қызды жылатып отырсың, бір ауыз кешірім сұрауға болады ғой. Айжан, өйткені тұра тұршы күмісай. Зарина жыламашы. В смысле жыламашы? Жоқ, мен саған қатты айтпа, қандай сөзбен ақталмақшысың? Ақталмаймын. Қандай ауыр сөз айтқан? Өйткені Айжан бұған сөз шыдамның да шегі бар ғой, шыдамның да. Қашанға десе осылай тайраңдап жүре бересің, мен түсінбеймін. Айжан, ойдамда шегі бар. Сөз микрофон. Неге қыздар түсіресің? Сен барлығымызға неге сарказммен сөйлейсің? Айжан, боже. Неге мына жобада отырсың, осындай сөздерді айта тұра? Айжан, маған бір нәрсе қызықты. Айжан, күмісай, тұра тұрыңдаршы, айтайыншы. Ол сөз, потому что ол семьясымен сондай испорченный, одан кейін барлық адамға айтуға норма болып кеткен, барлығын солай ойлайды. Енді не үшін онда норма деп отыр ол сөзді? Ол сөзді не үшін норма деп айтып отырсың ол жерде? Мына жерде бір қызға сенің ол сөзіңе лайықты емес. Жоқ, отбасыма тиісіп жатыр қыз, иә, қазір не айтсам болады мен? Рұқсат етіңізші, бір совет беріңдерші. Енді сен осы әңгімен барын өзің бастап отырсың ғой, қызды жылатып. Мен енді кешірім сұрайын деп жатқанда атылып жатыр ғой мына жерде осындай моментте. Кешірімді осылай сұрайсың ба? Жарайды, Бағдәулет, сен әлі үндемей отыра сал, болды. Жоқ, қазір кешір, болды. Отбасым тиісіп жатқан үшін не айтсам болады қазір? Өзімді қорғау керек. Ай, сен де отыр тыныш. Ай, сен жігітсің ғой, сұрай сал, болды. Зып зып етпей, әрқайсымен құрылмай мына жерде. И осы жерде Айжан, Күмісай, сендер неге қазір маған атылып жатсыңдар, неге айлап тұратындаршы, кішкене айтып алайын. Неге Зарина? Зарина осы жерде, осы жерде кенже үшін өліп жатқанда неге сол жерде атырмаңдар? Неге кенжеге қазақ қыздың не жылатып жатсың демейсіңдер? Неге маған ғана айтасыңдар? Өйткені сендер миыңдарың кішкене не развиті, кешіріңіздер. Кітап үйге барып кітап оқыңдаршы, кітап, кітап жандар, кітап, книги почитайте, книги. Қазір сенің тақырыбың қозғалып жатыр. Қазір сен бірінші бастап тиіссің, содан кейін сен өз өзіңе жауап бер. Неге сен ол бұрынғы кездегі мәселені қозғайсың? Сол кезде сен де айтпадың, дұрыс па? Сол кезде сен де қорғамадың қызды. Неге қазір басқаша сөйлеп отырсың? Мен таңғалып отырмын. Жарайды, Зарина, тұра тұрыңдаршы, Зарина. Зарина. Біздің қойған шартымыз Айсажан мен Жанелдің жұбына әсерін береді ме? Жаңа қатысушы кім? Жобамен кім қош айтысады? Барлығы жарнамадан кейін. Айсажан мен Жанель студия ортасында жарнама бойы екеуі бір дұрыс нұсқа табуға тырысып жатыр. Қандай шарт екен редакция тарапынан қойылатын деп. Бірақ ол біраздан кейін. Жанель, саған мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Сен соңғы кездері өзіңе ыңғайлы жауап кәдімгідей жолды таңдапсың. Біреу бірдеңе айтса, иә, мен сондаймын. Иә, мен сонымен жаманмын, иә, қайтемін деген сияқты бір қорғану реакциясы жоқ мүлдем. Иә. Мысалға, иә, Айсажаннан үйренген айтпақшы, иә, расымен де. Бүкіл жағдайды қабылдадың, барлық айтылған пікірлерге қосыласың демек сен, иә? Жоқ, мен қосылады деген сөз емес. Алдынан бері түрлі пікірлер айтылып жатыр ғой. Мен тамағым ауырып алдында да үндемедім да, например, Айжан да айтып жатыр, сен Ұлықбектен қалған қызсың деп. Сонда айтамын да, бұлар біреумен таныс, біреумен жүретін болса, біреуден қалған қыз деген сөз ба? Сонда деймін да. Вообще түсініп алған жоқпын, өздерінің логикалары өздеріне. Сол себепті өзім үндемей отырдым сол кездері де. Жалпы одан басқа айс айтып жатыр ғой, еще Ұлықбекте айтсайыншы, Ұлықбекте айтып жатыр ғой, тауға бардық, жаңағы махаббат көздерімен қарады деп Жансая да айтып жатыр. Ол жерде ешқандай да махаббат көздері болған жоқ. Ұлықбек екеуміз сол кезде тағы да Айсажан үшін сол баяғы сөйтіп ұрсып жүрдік.
как обычно, ұрсып жүрдік. Онда ешқана мұқалат мен көзбен қарау деген, онда ештеңке болған жоқ. Мен жол әңгімелерін шаша кеттінді, қайта айта келіп, теманы келіп, мам, бұра береді, бұра береді, өздері қара болсын деген. Қай сөзіңе сенеміз мысалға, Жанел? Мен бұған дейін Айса жан, келе ғойын алайын десе, Жанел жүгіріп барат деген сөздер месіңде ме? Сол кезде жоқ, Айса жан, менің жүрегімде де, ойымда да, еш жерімде жалпы А деген әрпі жоқ Айса жан есімінің деген еді. Бірақ айтқаным қайда келді ғой? Ұлықбекте кезінде сенген жоқ. Қатысушылар да сенің осылай беріп отырған жауаптарыңа сенбейді, сенің де, Айса жанның да. Сол себепті бір іштей наразылық бар. Яғни сөйтіп айтқаным рас. Қыздардың наразылығы мында ғой. Саған ашуланып жатқаны. Бұл ара қатынас енді көп болса бір екі апта шығар. Одан кейін қалып қоясың, қызау. Жылап қалып қоясың оның үстіне. Сол кезде басыңнан кім сипайды сенің? Камил ханым, оны ойламайды емес, ойлаймын. Просто білмеймін. Өзім жоқ деп айтамын деп те ойладым, бірақ мен осы рет өзім жүрегіммен таңдап көргім келеді. Енді ол пранк болып, сосын соңында жылап қалсам да, өзім кінәлімін. Өзімді енді Айса жанға табыстап енді неттім. Жоқ, соншама не көрінді саған, Жанеле, соншалықты өзің жап жассын, сен әлі любой жігітті қараталасың. Сенің үйінде мамаң солай тәрбие, білмеймін, сол үшін сені өсірді ма? Біреуге құрбан болуың үшін өсірді ма? Әлі тұрмысқа да шықпай жатып. Бәлкім құрбан болмайтын шығар. Таң десені көнем деп неге сонша өзіңді сонша төмен сұрбатсың? Сіздер неге үйтесіздер? Біздер үшін қуана салмайсыз ма? Жай ғана біреудің қуанышына қуана салу оңай емес па? Өйткені көре алмайды, Жанель. Оларға емес, саған қарағатшын көре алмай жатыр. Сіздер ойлап жатсыздар ертең. Айсажан, мәселе көре алмаушылықта емес қатысушылардың тарапында. Иә, мені ойлап жатырмын. Барлық жатқан сұрақтары орынды, Жанель. Қазірдің өзінде көріп отырсың, Заринаны қалай ауыр сөзбен ренжітті. Ертең, еще осы күнге дейін істеген нәрселерінің барлығын кешіріп қазір. Айсажан кешірім сұрап отыр. Жоқ, енді жоқ, Жанел, осы жағдайға байланысты не дейсің өзің? Мен жалпы Айсажанды сенің көзіңше ол сөзді айтпай қояйық енді. Иә, Айсажанды да Заринаны үйтіп қолдағым келіп отырған жоқ негізінен. Просто Зарина да осы жерден кенже нартан жүрген екен, сондай сөз айтқан екен, Айсажан наразы болып айтып отыр ғой. Ал негізінен үйтіп қыздарды түсіргеніне мен өте қатты қарсымын. Негізі өз басымнан өтті да, қалай түсіріп, қандай жақсы сөз, жақсы ниетін айтып отыр. Иә, сол, ну, өзің сол советті қолданбадың ба деген сияқты айтып отырған сияқты. Біз таңғалмаймыз, өйткені мына жерде Жанел өзі келісіп тұр. Мені түсіре бер, мені пайдалана бер, мен бәріне дайынмын, пранк болса да көтеруге дайынмын. Өйткені мен абыройым түсіп кеткен, мен түсіре бер, Айсажа, мен саған қолданылуға дайынмын деп өзі келісім беріп отқаннан кейін. Біз енді неде аламыз, қанша Жанелге айтып жатырмыз, Айсажанға да айтып жатырмыз. Екеуінің миына да кірмейді, ақымақ болса біз не істей аламыз? Мына жерде басымнан дай болғанда сен менің миына кірді ма ол? Ау? Сенің миына бір нәрсе кірді ма? Қай жағынан? Былай басын төмендеп отырғанын ұмытып қалдың ба? Мен мойнымен істегенді мойнымен көтердім. Бірақ в итоге не істедің? В итоге не істедің, Айжан? Зарина артында. Айс, басылшы. Тыңдай аласың ба? Осы уақытқа сөйледің. Аузың жабайық енді, сенің де уақыт келді ғой жабатын. Попробуй. Басқаша жабуға да болады сенің аузыңды. Бірақ Айжан, сен түсінші мен ойымды. Сен де ол қателікті өттің ғой, бірақ сен оны мойындадың, базар жоқ. Мені алдың да, бірақ сен в итоге не істедің? Заринадан тығып кенжені тартып алдың ғой по факту, иә? Сен де миыңа бір нәрсе өтті ма сол кезде? Ей, мен саған айтып отырмын, ол істеген нәрсені мен мойнымен көтердім. Жанелді көтеріп отыр ғой, жаным ау. Ол нәрсе менің мойнымда өткеннен кейін мен қателігімді түсіндім дедім. Ал мына жерде біз кімге, Жанелге айтып жатырмыз, қаншама әңгімелер айтып жатыр, сыртта да әңгімелер айтып жатыр. Ол спокойно қабылдап жүр барлығын, как прикол ретінде. Ол приколдарыңның ертең ойраны шығады, сол кезде көресіңдер. Ертең сен тағы да алданып қаласың деп айтып жатыр, миыңа кірмейді сенің. Өздері істеп қояды да бір нәрсені, бір дұрлығы істеп қояды да, істеп алады да, потом бір бақып кетеді да. Маған сөйтіп аузым күйгені керек шығар, бәлкім штоп мен келесі рет үрлеп ішетіндей. Керек болса жарайды онда. Сіздер өздеріңіздікін айттыңыздар. Алда Жанелді не күтіп тұрған болжамдарын жай ғана бір алла біледі қалай болатынын айттыңыздар. Жанел қабылдаған жоқ, мен толықтай жігітке өзімді табыстаймын, болашақта көреміз деп жатыр. Жарайды, ендеше шартқа көшейік. Иә, шартқа көшейік. Және шарт бойынша былай, Айсажан және Жанел, сіздер бүгіннен бастап жұпсыздар. Ертең анау болды, мынау болды деп ара қатынас тоқтап қалған жағдайда
Жанель жобадан кетеді. Қадамды мен емес қой жасаған. Сен жанағына бәріне дайын болдың. Бірақ шартты бұрыл бұзған сен. Жұп болуға ұсыныс жасадың қой жаны? Жоқ мен... Жанель осы керек бастаған жобадан шыққаны керек бас сенің. Осы абыройын тасталғаннан бөлек тағы да жобадан сенің шығып, сен кінәлі болуың керек па? Осы нәрсенің бәрі керек па саған, Жанел? Аузың күйгеннен бөлек тағы да осындай нәрсе керек па? Жанел, қайталап айтам. Қазір сіздер жұп болсаңыз, және бұл таныстық тоқтаса, нақты сен жобадан кетесің. Айса Жан емес, сен кетесің. Айса Жан таныстықты тоқтатса, жып болған кезде. Ол жағдайда да сен кетесің. Дұрыс қой енді. Бірақ сіздерге қазір бір мүмкіншілік бар. Бір сұраққа дұрыс жауап берсеңіздер. Сіздер жыпсыздар ма? Өйткені қазір әлі де бас тартуға болады. Жанель, неге ойланып отырсың, өзің болашағыңды ойласай, саған әлі де өзіңді қатты жақсы көретін, сыйлайтын, сен десе өліп алып ұшып тұратын келеді үміткер, мүмкін болашақ жарын көріп отырған шығар сені. Жоқ, қателеспе, қателеспе, Жанеле, махаббатың үшін ғой, давай күрес, до конца бар. Сен жақсы көресің ғой. Мен мынау махаббатын көрсет, давай енді халық көріп отыр ғой, давай до конца. Я, Камила ханым, қабылдаймын. Қабылдайтын, көрдіңіз бе? Жоқ, мен жақсы көрген адамым үшін... Жанель, қыз қара, Жанель, қара. Саған қалай қарап отыр, Айса Жан? Қара қалай қарап отыр саған? Қазір Айса Жанның ойында, қазір мен қыздың өміріне қазір балта шауып отырмын деген көзбен қарап отыр саған почти. Жанель, ертең мына елдің алдында жаса, жаса, өз айтты ғой, мен ренжімеймін, может, басыма тигені керек деп, давай жаса. Ертең осылай позормен Жанель шығып кетесің, мына жақтан датаға өзің ертең ақтай алмай қаласың, сол кейін осы эфирге қалай келдің, сондай жаман атпен шығып кетесің, ойлан әлі де. Құрметті көрермен, түсініп отырсыз ғой, егер дәл қазір Жанель бұл арақатынастан бас тартса, жобада қалуға, ары қарай үміткер күтуге, махаббатын іздеуге құқыққа иеленеді. Ай, сен неге сөйлемей отырсың, айтсайшы бір ойыңды. Үндеме, көзбен бірдеңе айтып отырсың. Бағанадан бері елдің бәріне қарсы шығып жатыр едің ғой, Айса Жан, бетіп отыр едің ғой, неге қазір өзің басын салбырап қалды? Айжанға айттың ғой, басын қалай салбырап отыр деп. Өзің де басын тура солай салбырап отыр ғой? Айса Жан, 5 минут қана махаббаттарың жақсы еді ғой, давай енді махаббат үшін күрессеңдерші екеуіңдер. Не қып санивать етіп отырсың, екеуің үйленіп кетсеңдер болды ғой. Не қорқып тұрсың ба, тоқтап қалады деп. Жоқ, мен просто маған қызықта, неге Жанель мен емес? Шартты бұзған Жанель. Айса Жан ойымды ма? Келсе бер. Несі ойымдайсың, құрсын? Жанель, Айса Жан, сен неге ойымдай отырсың, сонда сен таныстықты бастап, екі аптадан кейін тоқтататын ойын, тағы да сол ойын күмісай, күмісай, жаныма, сен соншама өмірде білетін болсаң, ажыраспайтын едің ғой, менде бізде де сондай ғой, біз білмейміз ғой, не болады? Причем тут менің ажырасқаным, сонда мамаңда саған ештеңе айта алмаймын, онда мамаңның да ақылын тыңдама, ол да ажырасқан. Причем тут ол? Мен ажырассам, значит, пікір айта алмаймын, ақыл айта алмаймын деген сөз емес. Күмісай, бүгін Айса Жанның бүкіл отбасын жайпап өтетін болдың ғой. Жоқ, неме сонда мен ажырасқанды қосып отыр? Кішкене. Кішкене демалып қайту керек қой, шаршаған шығар ба? Сен демалуың керексің, наоборот. Жоқ, күмісай, тұра тұрыңызшы. Шарам сені. Ешкім сіздің қыздарыңызды бұл жаққа тығып жатқан жоқ қой, неге оны семьясына айта бересіздер? Оны қорғап отырсың менен? Басың істей ма? Біздің шартымызға байланысты айтар ойларыңызды құрметті көрермен міндетті түрде жазып өтіңіздер. Осы қойылған шарттан кейін жұптық өмірлері жалғасады ма? Бүгін бастамасын алады ма? Айса Жанның не айтары бар? Байқасаңыздар, жігіт үнсіз. Жағдай қалай болады екен жарнамадан кейін. Иә, Жанель мен Айса Жанға көрермендер тарапынан, қолдаушылар тарапынан мынандай сыйлық келіпті. Әдемі, иә. Бізге ма? Жоқ, Венера екеумізге. Екеуіңе. Бірақ мынау енді жұптық жаңағы нелер ғой, білезіктер, сағаттар, жүрегі бар, магнитімен жалғанған. Вау. Бұны табыстаймыз ба жалпы Айса Жан мен Жанельге? Екеуі жұп па? Деген сұрақ тұр.
ауада. Неге? Себебі шарт бар. Қазір екеуі жыппыз деп ары қарай қарым-қатынастарын жалғастыратын болса, ертең тоқтап қалып жатса, Жанель жобадан кетеді деп жатыр. Күмісай ашулы, ренжулі. Жанельдің қабылдаймынау бұл шартты деген ойына өте қатты ашулан отыр. Иә, Жанель айтам да, мен сені осы күнге дейін қорғап, сенің болашағың үшін күйіп жанып жатсам, сен сүймеші олайша. Күмісай. Екеуің бар ғой. Жоқ, бақыттақ боп кетсін, бақытты болса мен қуанам. Просто бар ғой, сені ойлап айтсам, сен менен қорғап отсын да, мынаны да, білмеймін кімді қорғап отқаныңды қазір өзің де түсінбей отсын. Венера ханым, маған қызық болып тұрған сұрақ бар да. Қазір мысалы сендер жұп болайын деп жатсыңдар ғой. Бұйырса енді, бірақ сен всегда айтушы едің ғой. Мен жаман адаммын и келген қаншама жақсы үміткерлерді сендер жақсысыңдар, сондықтан мен сендерді өзіме қимаймын деп получается Жанель жаман, саған подобный адам, сондықтан сен оны құрта беруге болады ма? Қалай сонда? Просто сендер слишком жақсысыңдар, бота. Ты слишком хороший. Ты слишком нет, я же тебе задала вопрос. Вот я же тоже, бәрі жақсы. Екі жақсы ортаса есі кеткен түседі дейді. Екеуіне бақыт тілеп отырсаңдаршы, түспеңдер екеуі. Түсіп отқан жоқпыз біз, Ерке Бұлан. Олар ертең айтып отыр ғой, бұлардың қазір Жанелдің тағдыры тұрына жақта, шығып кете ме осы жерден деген. Соған біз арасына кіріп сұрақ қойып жатырмыз, чтобы екеуі де қазір дәл жауаптарын айтты. Мысалы, Айшажан, мен түсінбей отырмын. Алдында өзің ғана шығып сөз салдың, қазір неге ойланасың? Бірінші. Екіншіден, Жанель, қазір иә, мен түсінемін, сені жақсы көріп айтып жатсың, бәрін айтып жатсың. Жоқ, маған бәрібір, мен оны жақсы көремін деп жатсың. Ертең қайда кепіл, что сен екеуін жүріп, артынан басқа қыздармен сөйлеспейтін деп. Анна, сұрақтардан жауап бере салайын, иә. Екінші сұрақтан бастайыншы. Кепілдік ешкімге жоқ, сендерге де жоқ, болашақ күйеуіне де жоқ. По факту кепілдік ешкімде жоқ, ол біріншісі. Екіншісінен, неге мен мына жерде тып-тыныш отырмын деп жатсыңдар ғой, мүмкін таңғалып жатсыңдар, не тормозит етіп жатыр деп. Бірақ мен бұл жерде жауаптан не из-за того, что ответ мой, я думаю, здесь, а я просто в шоке, да, как она мне доверяет, қалай маған сенеді, қалай... Как она, өзінді, просто приятно это шы. Нағыз ер азаматтарға не керек өмірден, осындай әйелден басқа. Өте дұрыс айтасың, Айс. Бізге осындай ер... Жанелдің қазір айтуы бойынша, мен әлі... Жауабын айтқан жоқ. Жауабын айтқан жоқ. Жанел жауабын айтпай-ақ та ғой, уже белгілі ғой, бірақ... Қателеспесем, Айжан, шамамен 30 минут бұрын осы жерде қандай көріністі көрдік біз. Дастархан жайып, өзі деді. Вальс биледік. Жетінші маусымның жаңа жұбы дедік, иә, Кайме? Қателеспесек. Иә. Значит, өтірік болғаны ғой, өтірік махаббат көрсетіп отыр ғой онда. Енді махаббаттарың шынайы болса, до конца сенсің. Айсыржан, жарнамаға дейін, қателеспесем, шартты қабылдаймын деген ойда болған едің, Жанель? Сен маған менің пранкымды қорқып, өзің пранк айтып жатқан жоқсың ба, Жанель? Жай ма сенікі? Жоқ, просто... Есі осының алдындағы жағдайларым бәрі болмады, мен бәлкім сенер едім Айсажанға, бірақ мен білмеймін, қорқамын да сену деп, мен оны сіздерге де айтқан болатынмын, мен қорқамын деп Айсажандан. Бәлкім ертең ол таса кетпесе де менің тарапымнан жаңағы ұсыныс болатын шығар, екеуміз екі жаққа кетейік деген сияқты. Мен өйтіп жаңағы бұл жерде отырып өйтіп бір адам үшін кетіп қалғым келмейді. Жаңағыны жарта, тоқта, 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 тоқта. Так, жарнамаға дейін жаңа мен қабылдаймын, иә, мен келісемін деген сияқты едің ғой, ойын қалай өзгеріп кетті. Бірден айтайын құрметті көрермен, жарнама кезінде келіп әрқайсымыздан пікір сұрады, қатысушылардан да сұраған болар. Нақты Венера екемізден келіп сұрады, біздің жауабымыз. Жанель, осы сәтте біз саған ешқандай кеңес бере алмаймыз мүлдем. Сен қазір өзіңнің тағдырың үшін өзің шешім қабылдау керексің деді. Біз тіпті намекті тастаған жоқ, біз былай жаса, не былай жаса деп. Бірақ жарнамадан кейін қыздың ойы өзгеріп отырған сияқты. Кім өзгертті ойыңды, немесе өзің ойланы осындай шешімге келейін бе деп отырсың? Күмісаймен сөйлестің ба жарнама кезінде? Сен қазір не айтқың келеді, Жанель? Мен мына жобада бір кісінің үшін кеткім келмейді деп жатсың ба? Мен ойлаған жоқпын, Күмісай. Мен просто
микрофонмен айтсаң тіптен керемет болды. Жаңағы айтылған сөздердің барлығы сонда өтірік болды да сендердің тараптарынан. И қазір екеуіңе де махаббаттарың емес жаңа айтқан. Өшірші микрофонды. Айтшауыма. Ол емес, бірақ сендерге жоба артығырақ болып тұр ғой қазір, иә? Сен қазір. Сонда сен эфир үшін істедің ғой осының барлығы жаңағы мына жердегі көріністің барлығы сонда өтірік па? Жоқ, өтірік емес. Мен сезімім жоқ емес, бар. Жақсы көремін. Айсажан, өз сұрақтарыңды қойшы. Венера ханым, мен түсінбей жатырмын. Сен, бағана... сен қызық сұрақ қойып отырсың жаңа. Жанель, сол кезде мен сен үшін біреумін ба деген сұрақты қойдың, дұрыс қой? Иә, ол біріншіден, екіншіден мен жауабын неге айтпадым, өйткені мен удивлялся, как ты мне доверяешь, соған әкеліп жатқан негізі. А қазір сен 180 градус алып, ручник көтеріп болып кеткен қалай кетіп жатыр? Жай ма сенікі, Жанель? Жанель, жауап берсең Айсажанға. Жоқ, жизнь бумерагты маған көрсетейін деп жатсаң, көрсет до конца. Ой, Венера ханым. Жанель, болшы, пожалуйста. Ты здесь дураком, я ақымақ бала ретінде отырмын мына жерде. Бір клоун ретінде отырмын ғой, анаған жауап беріп сені қорғаймын деп, анаған жауап беріп. Клоун болып кеттім ғой мына жерде. Все против меня, сен үшін өткен, сені қорғап жатырмын мен. Сені қорғаймын деп бәрінің бетіне басып тастадым. Нет. Любой адамға не десе де жауызын жабып тастаймын, өткен сені қорғам келе жатыр. А так маған бір нәрсе айтқан болса, өз өзіме отқан болса, мен отыра беретін едім. Не айтасыз, айта беріңдер деп. Если все против тебя. Неге сомневаться етіп отырсың? Жаңа деген маған даже қарсы. Қазір болмаған сезімдер болып жатыр ғой ішімде. Айта алмаймын, это ненависть, злость или влюбленность. Түсінбей жатырмын ішімде, не болып күйіп жатыр. Если все против него, мен оның жанында тұрып, буду против всего мира. Фу, неге қинаттым мен соншама онда? Нақты жауабым осы. Қандай? Если бізде қарым-қатынас тоқтаса, мен жобадан кетуге дайынмын. Айсажан, қуаныштысың ба? Қуанышты емеспін негізінде, бірақ спокойно. Спокойно ішімде, Камила ханым. Что осында, қасымда маған бір пышақ салмайтын адам болады. Күмәнданады деп күттің бе? Жарнамада екі ойлы болды. Иә. Yeah. Иә, өткені мен мына жерде бұзық баламын ғой. Сол үшін мүмкін өз қателігім, өз я бы это поднял бы, да, это я сам такой деп. Кішкене бұзық көрсеткен үшін мүмкін сенімдігі кетіп қалған деп. Бірақ қазір спокойно на душе. Сен қызға бір қадам жасасаң, қыз саған 10 қадам жасап отыр. Көріп отырмын. Бағалаймыз ба болашақта? Бағалаймыз. Айсажан, қарашы. Қазір барлық жауапкершілікті қыздың мойнында болып тұр ғой, қыздың жауабына байланысты. Себебі тағдыры шешілмек, жобада қалуы немесе кетуі. Бірақ болашақта арағатынастың өрбуі және арағатынастың үйлену нәтижесіне алып келуі барлығы сенің қолыңда. Сол жауапкершілікті сезініп отырсың ба? Иә. Yeah. Бірақ бағана айтқан сөзімде, Венера ханым, сол сөзімде тұрамын. Көпелдік, кепілдік ешкімге жоқ. Бірақ қазіргі уақытта жауапкершілік за Жанель, за себя отвечаю я. Менің мойнымда болады Жанель екеуміздің отношениямыз. Қазір сен екеуің жалғастырасыңдар. Егер ойнап кету, екі аптадан кейін тоқтату болып Жанель осы жобадан шығып кететін болса, мен қалай болмасын сені де осы жобада отырмауға тырысатын боламын. Күшімде, қолымда жете ме жаныма? Айсажан, комиссияға ауыр сөйлеме. Неге? Жетпек түгіл жетеді. Үйленесің, түсіндің ба? Қазір жалғастыратын болсаң. Күмісай, мен сен айтқан үшін үйленбейін. Из-за того, что люблю үйлену. Күмісай, нет. Сенің жауабыңды әлі де толықтай қабылдадық деп. Шешпей қояйық. Қабылдамадық әлі. Себебі жарнамада қыз мүлдем басқа нәрсені айтты ғой. Сенің әлі ойлануға мүмкіндігің бар. Мен бұны неге айтып отырмын? Сенің күдіктерің мен күмәндарыңның негізі неде екенін шет жағасын білемін және былай айтқым келіп тұр. Бүгін студиямызға жаңа бір бейне кіріп келеді. Және соған байланысты Айсажанның ойы өзгеріп те кетуі мүмкін.
Бәлкім олжан сіздерге тікелей қатысы бар адам шығар. А, Жанел? Осы студияда отыратын бір адам бәлкім. Наразы шығар сендердің қарым-қатынастарыңа. Шым күйіп атыр. Қазір ойбай бүкіл ел қарсы тұрса да, сенің мылтығыңа оқтарыңды мен алып берейім деген ол сөздер айтып жатсың. Бірақ сол оқтарды қажет ететін жігіт бола ма? Бір-екі сағаттан кейін. Ол жігіт уже тұпыршып отыр ғой. Уже тұпыршып отыр ғой, орнында отыра алмай уже. Жүрегін ұстап қайта-қайта. Жоқ, мен ойлаймын. Жоқ, түсінбей отыр, не болып отыр маған? Шым күйіп отыр. Я, Айсашан, келсе саш, несін қорқасың, ертең жана саған жақын қыз келсе, оған да секіре саласың, нормально, кім кетеді? Өз сабақ деді ғой, сабақ болады. Ерке болады, ерке брат. Ол жерде отыр, позор тиді, болғанша сыртта жүрген дұрыс. Айтпай қойшы, брат. Жоқ, мен ойлаймын, Айсашан. Айтасың, бәрі айтып қойды уже. Болды, қызды төмендетіп шаршаған жоқсыңдар ма? Мен ойлаймын, бәрі барлықтан періштесіңдер, ангелсіңдер, қоя салыңдаршы болды. Жоқ, мен сендерге бақытты болсын деп тілеймін. Ай сенді кішкене эфирде айтады ғой, мен плохой парень болып көрінгім келеді. На самом деле Айс өзіне сенімді жігіт, өзіне не керегін біледі. И өзі біліп тұр, что қалайтын жүрегі Жанель екенін, ойлайым болашақта күшті жұп болады. Деп сенейік, нәзік, бірақ. Айса жан, Жанель, қайталап айтайын. Сен білесің ғой, я, біз кейде сендер білмейтін ақпараттарды білеміз. Сендер тіпті бес ұйықтасаңдар түстеріңе кірмейтін ақпараттарды білеміз. Жұп боласыздар. Содан кейін кейбір ақпараттар шығып бастауы мүмкін. Дәл осы студияда отырған бір адамға қатысты болуы мүмкін. Жанел. Сонымен қатар кез келген сәтте біздің жобаға тағы да бір сендердің жұптық өмірлеріне үлкен сұрақ белгісін қоятын бір адам келуі мүмкін. Камила ханым, қиналып қалдым шын. Сол кезде... Қинатып отырсыздар ғой. Қазір қиналып отырған Айсажан. Одан сайын қиналып қалуы мүмкін. Сен керек болмай қалуы мүмкін, түсінесің бе, Жанель? Саған сене алам ба? Мен өз өзіме сенбеймін. Бірақ осында өз өзіне сенбейтін адамға бар. Сенетін бір адам өміріне келсе, бүкіл әлемінің сол адамға аударады. Құлаққа лапшалар ілініп атыр жаймен деп, жаңағы деген лапшаларын. Жоқ, стоп, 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 болмай. Жоқ, кинода отырсың ба, Айс? Мынандай сұрақты қоюыңа болады. Тәжірибелі әпкең ретінде айтайыншы, мен айтам, сен қой, е? Осы студияда менен басқа қызыққан, ұнатқан, кездеске басқа біреу бар ма, Айса жан? Деп қойшы. Айса жан? Осы студияда менен басқа ұнатып кездескен қыздар бар ма? Қыз бар ма? Қыздар деймін ба? Қыз деймін ба? Өз еркің. Қыздар десең қателеспейсің деп қойсаңшы, ерке болғаны. Не болса да. Айтсай. Жақсы сұрақ. Жақсы. Мен эфирдің сыртында да ондай сұрақ қойғам. Жоқ, жоқ деген. Дәл осындай түрмен айтты ма? Басқаша түрмен айтты ма? Жоқ деді, просто бітті. Ол не сұраққа особо былай мән берген жоқ, жоқ деді, болды. Қазіргі дене тілі, іс қимылы. Түріне деп отыр. Түріне деп отыр. Жанель. Мен білетін сияқтым. Не білесің? Кіммен кездесіп сөйлескен? Білетін сияқтымын. Білетін сияқты болсаң, соны ескеріп я деп отсың ғой, Жанеле? Жоқ, мен өзіне сұраған кезде жоқ деген, сіздер айтқаннан кейін
В общем, былай айтайын, Жанель, сұрағына жауап былай берейін. Уақыт келгенде көреміз. Жоқ, бұл енді құпия емес қой, енді бір-екі айын ішінде бір кездесу деген. Кездескен, иә. Бірақ қандай мағынамен, не мағынамен айтқан жоқпыз. Жанель, осы жауаптардың барлығын ескере отыра, өзіңнің жауабын қандай болмақ? Қиналып кеттім ғой, мәм. Ау, өмір деген оңай деп кім айтты сіздерге? Уақыт не көрсететінің көргің келеді ме? Бірақ жобадан кетіп қалуы мүмкін. Сол сәтте тым кеш болмайды ма деген сұрақ. Неге ойланып отырсың, Жанеля? Айттым саған, айттым саған. Айттым саған соның бәрін. Вот енді көр, енді көр. Сол саған керек па? Вот керек саған сол. Бірақ мен жауап берген жоқпын, оқымысай. Сен вообще сөйлеме, оңбаған. Жоқ. Камила хан бір картина нет бір да, енді қазір айтып отырмын да, Ұлықбек барып, енді қайттан жанына отырып, енді қайттан тартып аса қызық болады. Ештеңеге таң қалмаймыз. Жоқ, бұл жерде прикол болып атқан жоқ, қатысушылар күлетіндей жағдай емес. Жоқ, сен не ырбиып отырсың, не ырбиып отырсың, саған барлығына дайынмын деп сеніп отыр қыз, немеге оған күдік салып, жүрегін ауыртып отырсың, немеге саған сондай қыз керек еді ғой, жақсы көресің, неме ойланып отырсың мына жерде, бұл жырап. Құмысай, күйіп піспей ақ қой, Жанелдің өзі мыңқиып отырсың, немнеге мыңқиып отырсың, сен білдің ғой өзіңнің қандай адамға я дегенді. Қандай адамға сен өзіңді жертва қып, осы жерде абыройыңды түсіріп бергенді біліп отырсың. Қандай адамға? Жаман адам бай, Жанель. Қандай адамға соншама? Өзінің ойы жоқ, өзінің ой пікіріне сенімсіз, ертең алдағы уақытта не болатынын білмейтін, любой кезде тастап кететін нағыз ер азамат емес. Барлық ер азаматтар сондай ғой, бірақ изначально солай көрсетсең дайындалық болады да, кішкене ата құлақтан теп-теп сосын бақ ажырас кеткен хуже же, мне кажется, Айжан. Енді сен ондай емес екенсің, қасыңда отыр саған сенетін қыз, немеге еркек болмайсың, еркек болсайш, бір махаббат, бір қызға арнауға, неужели болмайды жүрегің? Былай айтайықшы, Айсажан. Осы жауаққа әр қыз сиған шығар, енді отыр ғой міне керек қызың саған. Былай айтайықшы, мына жерде қазір енді былай интрига жасамай ақ қояйық, егер де Медина кіріп осы жерге қатысушы болатын болса, сен алдында жүгіріп барасың, ол өтірік нәрсе емес. Жанель, тастайсың да кетесің. Жанель, көрермендер де ойлап жатыр. Біздің Айса Жан мен сені қосуға ниетіміз жоқ деп. Олай емес, құрметті көрермен. Тек қана бәрін біліп, бәріне дайын болып қосылса екен дейміз. Сол себепті, Жанель, егер я деген келсе, ол сөзді бүйтіп айтшы. Айса Жан, ертең біз жұп болған кезде, қандай да бір ақпарат шықса да, тіпті сен жоба сыртында басқа бір қызды жақсы көріп, онымен кездесіп, оның отбасымен кездесіп, үйленуге уәде беріп қойсаң да, мен сенен бас тартпаймын деп жауап бер онда. Бәлкім ондай жағдай болған шығар. Кім біледі? Өмір ғой. Мен бәрін кешірем, мен бәріне көнем. Осы күннен бастап деп айтшы. Жанель, қинатпашы өзін. Қасында сен отырсың, мен отырым қасында. Болды, я десе болды, ойланбай. По факту, қай жерде отырым, кіммен отырым болды. Жанель, жаңағы өзің бүткіл әлемге қарсы шығам деген сен едің ғой, Айса Жан отырмын жерде періште бәріміз жаман көрсет. Бәріміз жаман, сендер ғана жақсы. Рахмет, жаным, рахмет, біз білмеймін, білемін, что біз жақсымыз. Сол ақыры абыройыңды төгіп бастадың, біздің бәріміздің жүйеміз кетті. Будет даже обидно, если вы сейчас қосылмасаңдар бар ғой, сонша нерві кетті бар ғой екеуіңе. Мен де шұғылан қолдап кеттім отыр. Айс, екеуің күшті жарасасыңдар, неге шынымен махаббаттарыңда берік тұрып осы жерде дәлдеп шығыңдар, енді осынша әңгімелерге қарамаймын да.
Я әрине бақытты болыңдар деп, бірақ сарказм екені оны анық барлығымыз біліп деп отырмыз, сезіп деп отырмыз. Бірақ бұл студияда кейбір жандар мүлдем пікір айтуға бас тартқан секілді. Нәзік. Микрофоны бар, Нәзік. Неге айтпайсың? Қанда кеңес бересің өзің Жанелдің орында болатын болсаң? Не істеу керек? Жігіт кепілдік бере алмайым дейді. Өз басым Жанелді түсініп отырмын, махаббат келгенде кішкене баспен ойламай, жүрекпен ойлап кетемін. Арғы соны не болатын білмеймін. Сол себептен қазіргі уақытпен өмір сүргім келет. Қазір ол адам қасында бақытты болса, маған ол маңызды болды. Демек, жауабы қандай болу керек? Иә. Иә. Менің ойымша жоқ болу керек. Мен де Нәзіктің сөзіне келсем. Себебі, егер жақсы көріп тұрса, неге қосылмасқа, бірақ... Ай-бай-ай. Қазір жұп болса, обал болып қалмайды ма болашақта? Обал болады. Жанел кетіп жатса жобада. Бірақ Венера ханым бұл жақта былай ғой. Біз бәріміз күйеміз ғой бәрібір махаббатта. Адамға сенеміз, бірақ күйет ол уақыт өте келе ол кетеді. Сондықтан мен Жанелге өзіне де айтқам, сен қасында барсың ба сол моментті қолдан. Уақыт өте келе тым кеш болмайды ма? Білмеймін, қазіргі уақытта егер бақытты болатын болса, болсын, бірақ Жанел ертең, білмеймін, мүмкін жылап қаларсың. Мүмкін емес, таки ес жылап қаларсың. Бұл сәтті қолданым жатқан жағыз ғана Жанел емес болса. Мен әжерде Жанелге айтқым келіп тұр енді, Жанел сен... Отқа салса жанбайтын, суға салса батпайтын болатын ғой қазір шынымен. Өзің тәуекелге бел будың ба, чтобы ертең өкініп қалмайтындай, сол кезде мүмкін я дегенде нандай болмас па, сол кезде жоқ дегенде нандай болмас па демейтіндей, кеше дайын болатын, бүкіл нәрсеге дайынмын деп, до конца бар енді өзің, күрес бол. Басқа білмеймін бармайын деп айтқан жоқпын ғой. Мүлдем бар ғой, шырылдап атқанымыз, бүкіл нәрсенің бәрін уже мидан сырып тастадық та, уже қазір ешқандай нәрсе бесполезно екенін түсініп тұрық бұл қызға, Жанелге. Өздер білсін енді іш. Я көрерменнің де ой екіге бөлініп жатқан шығар Венера мен Камила. Не істеп отыр? Әп-әдемі қосылайын деп отқан жұпты қосқылары келмей отыр ма деп. Тағы да бір рет қайталап айтайын құрметті көрермен. Біз қалай болғанда да арты жақсылыққа апаратын жұптар қосылса екен деген ниетпен жасаймыз кез келген дүниені. Айсажан мен Жанелдің болашақтағы тағдыры қалай болады екен? Шынымды айтайын, бір нәрсені болжау өте қиын болып отыр. Бәлкім жақсы болып кетеді, бәлкім екі аптадан кейін тоқтап қалады. Бәлкім бір сағаттан кейін тоқтап қалады. Кім біледі? Былай жасайықшы, Жанелді әбден қинап тастаған сияқтымыз. Бәлкім жауабын жаңа қатысушы келгеннен кейін айтатын шығар. Ертеңге дейін уақыт бере аламыз, Жанел қаласаң. Керек па уақыт саған? Мен айтайыншы, Камила ханым. Айта ғой. Жанел ойланбай, ана бізге шубқа берген сыйлықты екеуміз сол жерде қабылдап, екеуміз қосылып отыра берейік. Бұрынғы өмірмен өмір сүрсеңдер, бұрынғы өмірмен өкінішпен өте білесіңдер, наслаждайтесь моментами. Сен қазір қасындасың, мен сені қасындамын, бол. Осы сәтпен болашақты ойлап екем жүрек. Кепілдік, кепілдік, айтпаймын ондай кепілдік, тастамайым, болмай деп. Потому что это жизнь, и біз білмейміз қалай ситуация болып қалды өмірімізде. Бәлкім мен тастап кететін шығармын. Сендер вот осы махаббатқа берілесіңдер, сөзді берісіңдер, білесің басым отырасыңдар. Жанел, сен ара қатынасқа жоқ десең, жұптық өмірге бірге болып, сенің инициативаң бойынша тоқтаған күйдің өзінде де сен кетесің жобадан. Немесе Айсажан сенен бас тартса, сен кетесің жобадан. Және қазір енді уақыт беріп тұрмыз ғой ертеңгі күнге дейін ойлануға. Уақыт керек пе? Айсажанның айтуы бойынша көрерменнің берген сыйлығын алып, екеуміз ана жаққа жайғассақ дейді. Осыны ашып, қабылдап, киіп. Уақыт керек жоқ, жауабымды қазір айтам. Сенімдісің бе? Иә. Yeah. Жанел? Иә, yeah, сенімдім. Қазір қатысушы келеді деп отырмыз, бәлкім ойланарсың. Содан кейін кеш болады, Жанел жан. Жанел.
дәл бүгін студиядан кетіп қалуың мүмкін. Ойланамыз ба? Я ертеңге ойланайыншы онда. Онда сыйлықты да бәлкім ертең береміз. Әзірше орындарыңызға шығарып салайық.